Басты тағырыпқа оралсақ, Абай облысындағы өрт аумағы ұлғайған жоқ, алайда жалын ошақтары көп. Бұл бүгінгі космомониторинг барысында анықталған мәлімет, төтенше жағдай жарияланған өлкедегі соңғы ақпараттар қандай. Сондағы тілшіміз Эльмира Ахметова тікелей қосылымда айтып бермек. Олай болса, біз Эльмирамен тікелей байланысқа шықсақ. Кеш жарық, Эльмира, сіз эфирдесіз. Соңғы ақпараттарыңыз қандай? Рахмет, сағыныш. Өртті өршіп тіп тұрған негізгі фактор бізде екпінді жел болып тұр. Өйткені түнге қарай жел бәсеңсіген кезде жалында бәсеңседі, ал таңертең қайтадан жалаңдап шыға келеді. Бұның барлығы әрине сол желдің әсерінен өршіп тұр. Енді соңғы мәліметтер бойынша Семей орманы резерватының орта тұсы мен шығыс жағында ахуал қиынырақ екен. Жалын қатты бұл жақта. Дегенмен де ондағы өрт сөндірушілер, құтқарушылар бар күштерін салып, өрт аумағы ұлғайып кетпеу үшін жанталасып жатқан көрінеді. Әзірге енді 60 мыңнан азайды ғой, қазір 43 мың гектар сол қалыпта тұр, көрсеткіш өзгерген жоқ. Енді соңғы келген мәліметтердің бірі осы жақта Успен ауылы эвакуациялануы мүмкін деген болжам айтылды, өйткені өрт қаупі күшейген көрінеді. Сағыныш. Эльмира, сонда тек сол Успен ауылы ғана ма, жоқ жақын маңдағы елді мекендерге ше? Әлде бір дәл қазіргі сәтті біз қауіп толық сейілді деп айталамыз ба? Қауіп сейілді деп мүлдем айтуға келмейді, өйткені жағдай әлі тұрақталған жоқ негізінен, өйткені өрт бағыты өзгеріп тұр, желге байланысты, күннің ыстығына байланысты. Ал енді Успеннен басқа Таврия ауылы бойынша да ақпарат келді, өйткені әу баста ресми мәлімет тараған болатын, өрт Таврия ауылына жетіп қойыпты деген. Ал ол Өскемен қаласы жақтағы ауыл. Біз енді Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің аға маманы Жадыра Аманғали қызын қасымызға шақырып, осы сұрақты анық-қанығын білмекшіміз жауап береді деп ойлаймын. Жадыра, айтыңызшы, енді өрт Таврия жаққа жетіп қойды деген кәдімгідей бір ресми ақпарат тарағанын мен білемін. Енді Таврия ол Өскемен жақта екенін де білемін. Сонда жағдай қалай болып жатыр расымен? Енді негізі Өскемен жақта осындай Таврия деген ауыл бар, бірақ та енді ол жаққа ешқандай қауіп жоқ. Бұл жерде бір ауылдардың атауынан шатасып кеткен болу керек. Сіздер өздеріңіз сол жақтан келдіңіз? Біз өзіміз сол жақтан келдік, Өскемен жақтан. Сондықтан біз ол жақта қауіптің жоқ екеніне толық айта аламыз. Енді осы жақта сіздер не істеп жүрсіздер? Қайда барып, не көрдіңіздер? Успен ауылына барып келсіздер, ол жақта эвакуация болуы мүмкін деп жаңа айтып жатырмыз. Иә, жаңа сіз айтып жатырсыз. Негізі осы бүгін осы мына өрттің, мына желдің біресе бір жаққа, біресе бір жаққа бағытын өзгертуіне байланысты жаңағы жағдай біршама ушыққан болатұғын. Бірақ та қазіргі таңда біз жаңа ғана осы сол Успен ауылынан келдік. Елді мекенге төнген қауіпті сейілді. Сондықтан да осы эвакуациялау қажет болмайды деп ойлаймыз. Рахмет. Бұнымен қатар енді Талица ауылына төнген қауіп те сейіліпті. Құтқарушылар орманнан шыққан өртті далалы алқапта ары қарай жібермей өшіріп тастаған. Сағыныш. Эльмира, рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Эльмира Ахметова. Біз жалғастырамыз.